Айтақым Бұлғақов, Жетісу, Талдықорған, Аяулағын. Айтақыммен айтысатын, мына халықтың сөзі бар, ақынның құлағы өзінен 40 жыл бұрын туады дейді. Сондай 40 жыл бұрын туған құлақ ақынның біреуі Оразалы болса, біреуі мынау Маңғыстаудан шыққан кішкентай Нұрлан Мұсаев. Қаншама жырды, қаншама айтыс жатқа айтады осы қарғадай бала Нұрлан Мұсаев. Айтыстың айлап мініп арғымағын, жастыққа тимей бүгін жарғылағым. Алматым алып ұшып жеттім саған, жырымның жайып тастап балғырағын. Елтіңді сатай бөлік бағайлардай батырларды жырласам таң құрамын. Әлмерек қабай жырау Қожманбеттей сөйлесем тыңдаушымды таңғыламын. Сүйімбай Бақтыбайдың тұяқ етім шапқанда шаршалаңды шаңғыламын. Мен бүгін Райымбектей нар шөктіріп егескенді орта жолда қалдырамын. Қабыллиса ескелді балпық болып, кесіп айтса месіңнен тандырамын. Алла деп атқа қондым әруақты айтып, саннағы болғаннан соң сан мұраның. Ассалаумағалейкум алталашым, сіздерге чәшу болсын лағыл әнім. Ақындардың аяғы құтты болып, тәуелсіз ел биіктесін шаңырағың. Аман ба алталашым ағайын жұрт, сендерді бір көрмесем сағынамын ай. Аман ба айналайын нұрлан інім, өзіңді шомылдырам нұрға бөгін. Тіңтеңеу тауып айтсаң қой демеймін, ерлердің дәріптейтін тұлғалығын. Мұнайлы Маңғыстаудың мұңға батқан, қойнауы толып жатыр сырға бөгін. Пірбекеттей әулием аңыз болып, ел жұртыма түсіріп тұр жарығын. Болашаққа үлгі болар айналайын, баһадүр батырларды жырла күнім. Мені тегі аттай қалап сұрап апсың, жүрсінің пайдаланып мырзалығын. Құдай айдап алдымна өзің кепсің, торыма тоғытайын су балығын. Кезегіңді ала қой, кешіктірмей түріңнен көрініп тұр құлжалығың. Қонақсың Жетісудай жерге келген, еліңнің алып қайтқын ырзалығын ай. Айтеке сізді көріп қуанамын, екі иықты жұлып жесең құбаламын. Сізді емес бірақта мықтақынды берші деп мен жүкеңнен сұрағаным. Шабанға мініп алып жылағанша дұрыс қой асаулардан құлағаным. Жаратқан көрсетпесе қысымерге, жетеді жыр сәлемім ұшып елге. Бірдің соңы қолдаса бекет бабам, сескенбеспін үлкеннен кішіден де. Ай арыстандай айбатты сөз айтайын, сөз көрсеткен тырнағы тісімен де. Райымбек бабамды қастерлеген, Алланың нұры жаусын бүкіл елге. Келгесін кие қонған Маңғыстаудан, сәлем бердім атымнан түсіп елге. Ассалаумағалейкум үлкендерге, уағалейкум ассалам кішілерге. Қазақ құлшар құдайға құлдық қылып, серпідік мұңдігінді түндік қылып.
Пілдің тері бәсі де мың ділда деп, ұрпаққа ұлағатты жыр тұқтырып. Өлсе тері бәсі де мың ділда деп, қашаған айтқан екен пілдік қылып. Әй, тірісінде шулатқан Райымбек, өлгенде де жатыр ғой дүрліктіріп. Әй, жаман бала халыққа күйіктағы, жақсының сөзін тыңдар үйіп бәрі. Бастабақта еліме тартылайын, асқабақтай басымды үйіп тағы. 300-ге толған бүгін Қасбатырға 300-ім жатыр басын жиып тағы. Ассалаумағалейкум нарай тақын, мөлдір жастай сөзі бар қиықтағы. Балғынбектей шәкіртке ұстаз болсаң, өзгелерден шоқтығың биіктағы. Әй, бісміллә сөз басы дегенменен, жын шайтаның кетпепті иықтағы. Чап! Оу! Бар еді жын мен пері иығында, Алланың чара бар ма бұйрығына. Бәрімді иығымда айтасындар жеті судың тұқ қылмай тұйғынына. Асау болып мен сені құлатпаймын, орандырып жіберем сыйлығыма. Меліс қой дәріс алған мектебіңіз, соғанда ұқсайды екен ет жеңіңіз. Айналайын бақсының зияны жоқ, немене емделейін деп бедіңіз. Құнда жүріп кенезен кепкен екен, бірақ маған жүрмейді өктеміңіз. Өлеңнің өкпесімен ұшықтайын, дертіңіз асқынғанда кеш келдіңіз. Осы жолы бір дауа болып қалар, жоғалып кетпей тағы да бес келіңіз. Жетөзенге чомылдырып жіберейін, супайсасы Сүлеймен ескеріңіз. Бөрлі менің байрағым деп жырлаған, Сүйінбайдан тараған көкбөріміз ай. Оу, тілің түріңнен айналайын аңқылдаған, ағалмастай тілің бар жарқылдаған. Хан Тәңірдің мұрдартын мекендеген Райымбек қыран еді саңқылдаған. Бабамның ерлік дастан аңыздары алтындай құм астында жалтылдаған. Қанша ғасыр өтсе де Саңнағынның ерлігі қайнар бұлақ сарқылмаған. Тәніңді нарға артып шөктіргенмен нардан биік болып тұр нарқың маған. Түкті жүрек түкеңнің бел баласы қаптаған қалың жаудан тартынбаған. Бақадыр батыр туған бабалар ай, бұл күнде жерің азат, халқың аман ай. Өнерді сен өзіңше бағалапсың, өзіңді маған темге шамалапсың. Ірілік таныталсаң жаманаған, басқаға сені қалай табалапсың. Өзіңдей жасқа тегі шамаң жетпей, біз сияқты кәріні қалап апсың. Мойныңды ішке тыққан түрің жаман, ағаңды сақалдан ап сабамақсың ай. Үйрекке үйретпей-ақ жүз алады, бұқаға үйретпей-ақ сүз алады. Он күнәнің 9-ы тілден екен, нәпсісін тимаған жан қызарады. Ұзақ сөйлеп кеткесін кезек бермей, ұзақ күтіп қалдық қой біз ағаны.
Ей, ақсақалдың ақылы қысқарғанда айтатын әңгімесі ұзарады. Ей, бұл өзі күйшаға ма, бейшаға ма? Қарық қылған қимылмен ишараға. Бөтен сөзбен былғалап сөз арасын ұқсамайық білімсіз бейшараға. Ей, қалдыңыз абай өлген жасқа жетіп, кішкене қарасаңыз күйшамаңа. Ей, ойласаң мен де батыр, сен де батыр, аспайды көптен қулық, елден ақыл. Ажалдан айласасқан алдар көсе, ажалды алдай алмай өлген ақыр. 40 жыл қашқан менен қыбын тауып, бұл ажал қорқытқа да келген ақыр. Ойын сауық күлкімен мың жасаған ұлықпан хакімді де жеңген ақыр. 30 тістің барында ысқырып қал, тіс түссе құның болмас теңге бақыр. Ей, бойында 1000 кісілік намысы бар, Райымбек 1 кісілік көрде жатыр. Ей, айтсу ақындарға ұлы ақырет болса да ұнатып ек. Рахмет осынау қалың елге, біздер үшін жүретін дұға тілеп. Рахмет әріптес ақындарға, түсінген тілді ұлттың қуаты деп. Рахмет жүрсіндей ағамызға, айтыс деп алға қойған мұраты көп. Ей, әрбір жанға білдірген ниетімді, рахмет деген сөзге рахмет. Ей, тұлпарсың жабесетке шатысы жоқ, жүйріктің шаңғабуға қақысы жоқ. Икемдіні билейді жын шайтанда, бойыңда жеңілтектіктің қапысы жоқ. Ей, салиқалы салмақты деген сөздің айтақын бұл қақыпқа қатысы жоқ. Оу, апа деп Әселқанды аластадың, ата деп Қонысбайды жаратпадың. Әже деп Әсияны әр итеріп айтыстың есігінен қаратпадың. 40-тан асса тегі кәрі дейсің, тізімдеп қойыпсыңдар санап бәрін. Жамбылда 100-ге дейін өлең айтқан сендерге не болып жүрей қарақтарым. Ақсақал көрсең алжыған деп, астапырала жаман екен қабақтарың ай. Шап! Атадан асып кейде бала озды, қазақта төле бидей дана озды. 300-дің басын қосып шашыраған, қандардан Абылай хан дара озды. Күлтөбенің басында күнде жиын, құрбанға чалған рас ала бозды. Алысып жоңғарменде чүршітпенде, қан сасып дала тозды, қала тозды. Ер сасып, әйел жасып, бала қашып, жау салған жүректегі жара қозды. Ереулатқа ер салып Райымбектер, панасыз байтақ елге пана болды. Қазақтың бұқардайын жыраулары, жырыммен шиырлапты қара жолды. Қыршынынан қиылып, үміт өшіп, білмеймін қанша қыршын қаза болды. Түн ұйқысын 4 бөліп төбе билер, көкірек үшер көңілі нала болды. Мың өліп, мың тірілген қайран қазақ октябрьден іздепсің жаңа жолды. Ақпатша қырғаны аз болғандай, Омарта бал дегенім ара болды.
Сәкен Ияс, Бейімбет Мағжандарға кеңестің берген сыйы жала болды. Атын атап түсін түстеп жатыр тарих, тажалға қанша тарлан таба болды. Кешегі желтоқсанда Қайрат Батыр қайталаған Қабанбайдай дара бозды. Азаттық маған оңай келіп беді, қансыз келген көргем жоқ таза жолды. Абылай хан аманатын саған бердік, нұраға чайқамасың сара жолда. Оу, сен өзің күн баласың, ай баласың, сүтке қойған қозыдай қай баласың. Қалбақтап қай жағымнан келсең дағы, ай бүгін қанжығама байланасың. Ай. Айтақын маған дұрыс тіл қатпайды, інің бірақ сіз құсап жын қақпайды. Алдыма қойып қойған микрофон бұлғақып секілденіп бұлғақтайды. Меселін ініңіздің қайтармадың, демессің ақын болып байқалмадың. Қысқа болсам анама ұқсағанмын, айтайын мен өмірден байқалғанын. Анамнан тумай жатып мен әкеме ұзын әйел алшы деп айта алмадым. Қысқа деп тиіскенше демалғайсың, аласа деп сіз мені жең алмайсың. Ойымнан аласалық көргеніңмен ойымнан аласалық көре алмайсың. Мен ұзарсам дәлсіздей бола аламын, сен қысқарып дәлмендей бола алмайсың. Бабамыз жау қуған жер Қордай мекен, Қордай дел мақтаныспен толғай мекен. Нарынқол кеген деген қалмағаты, жерімізге мәңгілік орнай мекен. Тірісінде біздерге жау болғандар, өлгенде желеп жебеп қорғай мекен. Райымбек деп араққа ат қойдық-ау, бізді бабамыз енді қолдай мекен. Албан түгіл алашқа ұран болған бабаны осылайша қорлай мекен. Мысалы кегенменен Нарынқолды Райымбек деп атаса болмай мекен. Бұл халық бізді көріп мәз болғандай, ауылға қайта айналып қаз қонғандай. Араққа әулиенің атын тағып, бұрымды қыздарыңыз таз болғандай. Онсыз да бақа бизім көкелердің әулиеге тіл тигізген аз болғандай. Әйтеке Қазыбек пен Төле ұқсап, төрден сойлеп отырсың төре ұқсап. Мен сізге кәрісің деп айтқаным жоқ. Бала деп жаймадыңыз неге ұқсақ. Жастарменен алысып жұлсасыз, қадалғаннан қаналған кене ұқсап. Айтыста жүре берші, жас келінен жарысып бала тапқан ене ұқсап. Кесімет жоқ кесерге бұлағанда, аспан жерге түседі тулағанда. Түрелге тесік таппай жылап жүрме, төбіңнен зымырандай зулағанда.
Нұрланжан өстіктегі үн қатқасын, ағаң өстік кетеді жын қаққасын. Алланың жазуы солай боп тұр, мен ұзын сен енді қысқартпасын. Рухың демең берген мұңайғанға, тұнығың бастауланып лайланды. Халықтың қамын жеген қайран бабам, қабірің запырапқы чырайнала. Қойдай түгім бір қожа табылмай тұр, қалтаның қамын жеген ойлаған құмайларға. Иман жүзді болмаса иманғали, бұл қорлықтан құтылар, сыңай бармау. Нұрланжан тулайсың ау, құландайды, құлайтыс емес шығар құнан бәйгі. Асқақтатып айтқанмен ұлабайды, біз тегі айтпай жүрміз құнанбайды. Егіз қозы сияқты деп ел айтады, төрде отырған қадыр мен тұманбайды. Біз екеміз солардай тату болсақ, дұшпан жасып дос неге қуанбайды. Бірбелестен өзіңді өткіземін, деп айтпаймын, тағы да көп білемін. Ағаңды ары бері сілкіледің, обастан Махамбеттей тектімедің. Жақсы ғой біразырақ қалжыңдадың, алмастай сенде енді өткіредің. Қалжыңды қоя тұрып біз екеуміз ел мұңын айту керек деп білемін. О, томпақ десем өкінбе, көңінің босап еңкілдеп, шудаларың жетілсін, шарқылдақтан серпілдеп. Мен қазақтың атаны, сен қазақтың ботасы. Аға десең жарасар, елкілігің еркілдеп. Күн тейме енді жүре бер, күн тейме енді жүре бер, тобе шудан серпілдеп. Ой, қазағым, орындарың төрден болсын, несібең аққан адал терден болсын. Өмірде көрген қиындықтарыңыз осылайша айтысты көрген болсын. Сүт сұраса су берген, су сұраса сүт берген, айран берген, бәріңнің қартаймайтын жеңгең болсын. Доңыздың мойнындай қысқы өмірде ұзақ күлкі таусылмас теңгең болсын. Ой, жамандық көрсеңіздер, ол жамандық 100 жасар кемпір шалды көмген болсын. Рахмет, Нұрлан. Атқарған кәсібіңіз адал болсын, халықтан алатындай бағаң болсын. Үлкендердің батасы қабыл деген батан қабыл болатын заман болсын. Жас тілегі атамыз қабыл деуші еді, бауыр бүтін басыңыз аман болсын. Келген қонақ адасып кететіндей үйіңде шұбырған көп балаң болсын. Ей, сол балдардың қызығын өзің көріп, пенсияңның қызығын солар көрсін. Рахмет. Аздар алқасы. Айтысты бастаған айтағын бұлғақып, жетісу. Бірыңғай 10-70. Нұрлан Мұсаев Маңғыстау. Бірыңғай 10.